рингалық серілер сергелденге толы сессияларда артта қалдырып, соңғы жұмыстарын пысықтау үстінде. Биыл магистр дәрежесін емденуге ниетті топтағы Данияр мен Аян диссертация қорғауға қаншалықты дайын? Жұлдызды магистрлердің сынақ алды жағдайын Серқазы Аязбаев біліп қайтты. Менкі 83 ағылшын тілі, Аяндікі 85 болды. Жалпы емтиханнан менікі 167 болды, Аяндікі 170 болды. Аян 2-3 балл менен енді ақылдырақ болып шықты. Алғаш магистрант атанғанда Данияр дәл осылай досы Аян екеуінің білім жолындағы қуанышты жаңалығын жеткізгенді. Міне 2 жыл өтіп топ жігіттері диссертацияның соңғы тапсырмаларын әзірлеу үстінде. Диссертация енді бір 90%-ға дайын болды десе болады. Соның енді 10%-ы өзің енді аналитика жүргізу керек екен, енді қаншалықты жаңаға дұрыс болғаны қорытындылап келіп атқан түрім ғой енді. Аян магистратурада менеджмент мамандығын меңгеріп жатыр. Ал диссертация жұмысына мәдениет саласындағы жобаларды басқару тақырыбын таңдаған. Жобаларды басқару қандай салада болсын, ол өте маңызды. Сен жаңаға өндіру саласы болсын, бизнес саласы болсын, немесе де осы мәдениет саласы болсын, да, ол жобаларды басқару әр салада бар зат. Сондықтан да маған артық етпейді деп ойладым, өзіме қызық болды. Бірақ диссертация жазу оңай болмаған. Тіпті топтағы жұмысымен қатар білім жолындағы мансабын шыңдау үшін көпшіліктің көмегіне жүгінгенін де жасырмай. Жан жақтан адамдар көмектесті. Диссертация деген мысалға оны жай ғана бір кітаптерді аша сап көшіре салу емес ті. Айтып отырмын ғой, ең бастысы өзім үшін оқыдым. Сондықтан да көп осы жерлерді аралап шыққан болатынмын. Мұғалімдердің де жаңағы кеңестері болды, көмектері болды. Айта кетейік, осыдан бір апта бұрын мемлекеттік емтиханды сәтті тапсырған рингологтық серілер сынақтан сүрінбей өткен. Енді маусым айында диссертация жұмысын қорғап магистр дәрежесінен шығатын болады. Серікқазы Аязбаев, Рыспай Ақыш, Ревью жаңалықтары.